Бәріңе сәлем достар. Мен бүгін сіздермен пышный және жұмсақ панкектердің рецептімен бөлісетін боламын. Бізге керегі қант, сүт, комната температурасымен және де 2 жұмыртқа, қопсытқыш, 250 грамм ұн. Біз бірінші 2 жұмыртқаны жарып аламыз. Сосын қант қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып болған соң, біз сүт қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Сосын 250 грамм ұн саламыз. Біз оны кезек-кезектеп бөліп саламыз. Біздің ұнымыз жетпей қалды, сондықтан біз тағы сәл ұн аламыз. Жақсылап араластырамыз. Сосын қопсытқыш қосамыз. Жақсылап естіп араластырамыз. Ары қарай біз 3 ас қасық сары май қосамыз, сұйық сары май. Осылай жақсылап тұрып араластырамыз. Бізде осындай консистенция шығу керек. Сосын біз осындай қызыған табамызға панкектерімізді бізге керек формадай қылдырып саламыз. Маған осындай бір домалақ бір форма керек, сондықтан соны алып осындай форма қылып саламыз. Панкекімізді сәл күтіп, беттерінде осындай пузырьктар, тесіктер шыққан кезде біз оны аудара берсек болады. Бірінші астын қарап аударатамыз. Бізде осындай әдемі, пышный, жұмсақ панкектер шықты. Сіздерге жасап көруге мүмкіндік беремін. Өте дәмді және әдемі болып шығады. Ортасы жақсы піскен жұмсақ панкектер. Достарыңызбен бөлісіңіздер.